Өскемен дауысы байқауына кәсіби әншілер ғана емес, басқа саланың да өкілдері қатысты. Байқаудың тағы бір ерекшелігі ешқандай жас шектеуінің болмауы. Студенттерден бастап орта жасқа асқан жандар да өз бақтарын сынады. Бас жүлден үміткерлердің бірі Аяулым Қакенова. Ол жоғарғы оқу орнының 2-ші курс студенті. Айтуынша, әнші боламын деген балалық арманын орындау үшін келген. Осы конкурсқа қатысуды менің туған апайым ұсынған болатын, себебі мен кішкентай кезімнен өлең айтқанды жақсы көремін. Енді барлық қатысушыларға сәттілік тілеймін, тек қана алға барлығын. Әрине, бірге дайындалып жүргеннен кейін бір достардай болып кеттік. Енді сонымен қатар бүкіл өскемендіктерді қала күнімен құттықтаймын. Байқаудың финалдық кезеңін өтіп, Өскемен дауысы конкурсының 3-ші орын иегері Мирас Ерболов. Музыкалық білімі болмаса да, табиғи дарыныма сенімдімін дейді ол. Мен Катонқарағай ауданы, Үлкен Нарын ауылынан келіп отырмын. Бұл байқау жайында Instagram желісі арқылы білген болатынмын. Және де іріктеу кезеңіне қатысып, бүгін міне ақтық мәреге келіп отырмыз. Бұл байқауда өзіме деген сенім зор. Ал қала тұрғыны Санат Мұхамедов бүгінгі гала концерттің финалдық кезеңіне жұбайына қолдау көрсету үшін келген. Жүлделі 2-ші орынға қол жеткізген жұптың қуанышында шек жоқ. Бүгінгі Өскемен дауысы іс-шарасына жанкүйер болып келдім. Өзімнің әйеліме Қакенова Еркежан, уже Нұрмұхамбетова Еркежанға сәттілік тілеймін. Қала күніне орай ұйымдастырылған гала концерттің өтуіне ұйытқы болған халық ішкі саясат бөлімі. Бөлім басшысы мұндай ерекше форматтағы ән жобасы қалада алғаш рет өтуде дейді. Жоба бұл бірінші рет өткізіліп тұр біздің қаламызда. Қатысушылар ары қарай қандай да бір конкурсқа қатысады деп айта алмаймын, себебі бұл қалалықтарға арналған, біздің қаланың тұрғындарына арналған өз өнерін көрсетуге мүмкіндік беретін жоба. Бүгін әрине қатысушылардың арасында бірінші орын иегеріне, бірінші, екінші, үшінші орын иегерлеріне жүлдеміз бар, және қалғандарына біздің демеушілеріміздің тарапынан түрлі сыйлықтар ұсынылатын болады. Өскемен дауысы байқауы көптің көңілінен шықты. Ұйымдастырушылар жоба алдағы уақытта да жалғасын табуы мүмкін екенін жеткізді. Байқау кезеңдеріне сүрінбей өту финалды қарсыластарынан озық шыққан Амина Сержан болды. Өнерпаз бас жүлде iPhone 13 телефонын ұтып алды. Мирас Құмарғалиев, Мадина Сүлейменова, Елнұр Нұрайханов, Алтай ақпарат.